Ассаламу алейкум достар, қайырлы кеш. Эфирді бастаймыз бұйырса, адамдар жиналсын. Бүгін өзгер атты марафонымыздың, 5 күндік марафонның 3-ші күнінде Алла бұйырып не жеттік. Қазір адамдар қосылсын. Так, неден? Так, қосылды ма, достар? Кеш жарық, достар, ассаламу алейкум. Бүгін 5 күндік өзгер атты марафонымыздың 3-ші күніне келіп жеттік. 3-ші күн. Бүгін санаға сенім сөздер деген тақырып. О, машалла, адамдар кіріп жатыр. Так, қайырлы кеш. Айжан, біздің, не, Алия, Айжан, біздің белсенділер. Кеш жарық, достар, кеш жарық. Кеш жарық, достар. Бүгінгі тақырып санаға сенім сөздер айту. Керемет тақырып, түсінген адамға өте маңызды тақырып. Орысша айтқанда аффирмация. Аффирмация деген. Бүгін Алла бұйыртса, мен осы тақырыпты толығынан ашып, мысалдармен, статистикамен әкеліп, сізге әдемілеп түсіндіруге тырысамын бұйырса. Әдемілеп айтуға тырысамын. Так, аман есен. Рахмет, аман есен барып келдік, Аллаға шүкір үлгердік, жаңа келіп не эфирге кіріп жатырық. Қалдарыңыз қалай, бүгін үй тапсырмаларын толық орындадыңдар ма? Медитация берген 6 дағдының толық барлығын жасап көрдіңдер ма, достар? Бүгін көп уақыт болмады сіздің үй тапсырмаларды қарауға, бірақ бір қарап шықтым. Ішінде Исқожа, молодец, Исқожа толық болмағанмен, ішінде 6-ауының бір 4-5-еуін жасаған екен. Так. Так, дугада болдық біз үшін дейді. Так. Кім толық жасады, достар? Қандай сезімде болдыңдар? Кешегі тақырып сізге қандай пайдалы инсайт берді? Қандай түсінік, қандай сезімдер берді, достар? Кешегі тақырып пайдалы болды ма? Аққа, админіміз, бізде админ жақсы, Перизат өте керемет көмекші, Перизат Әлібек. Так, Бағдат, ура, ашылды дейді. Кеш жарық, Бағдат. Біздің белсенділер кіріп жатыр. Бота қайда, гүл қайда, гүл қайда, гүл. Так, Шаруфия досым көрінбейді. Гану досым. Так, кім бар? Самал қайда, Самал. Так, достар, бастай береміз ба? Бізде уже мне 7-ші минутқа қарап баратыр. Бастай берек, кейін кіретіндер қарап жатар. Записте болады, бізде YouTube-та да болады, Instagram-та да болады бұйырса. Так, бүгінгі тақырып аффирмация, да? Санаға сенім сөздер айту. Бірінші, менің, так, аха, бірінші, мен сіздерден білгім келетіні, санаға сенім сөздер, аффирмация дегеніміз не? Қалай түсінесіз, достар, соны білейікші. Араңызда барлығыңыз осыны білесіз бе? Себебі кеше кейбіреулері білмей жатты. Так. Так, әне жерде жа. Аха, так. Гаухар, Гаухар ханым. Окей. Достар, сізге сұрақ қойып атырмын. Аффирмация деген не? Қалай түсініп жатсыңдар? Аффирмация деген не? Сосын мен қатысушыларым, сіз YouTube-тан көрген шығарсыздар, болмаса бұрынғы сабақтардан Айжан естіп жүрсіздерді. Жаңадан марафонға қосылып жатқан адамдар, аффирмация деген бар, аффирмация деген бар. Екеуінің айырмашылығын білесіздер ме? Аффирмация дегенді кім естіді? Аффирмация. Так, достар, белсенділік танытайық. Аффирмация, аффирмация деген не? Аффирмация дегенді естіп көрдіңдер ме? Бұл қандай жаттығу, аффирмация деген? Так, Гаухар, Айжан, аффирмация, аффирмация дегеніміз не? Так, достар, белсенділік танытайық. Аффирмация, аффирмация. Жақсы, жауабын жаза беріңіздер. Так, өзіңді жігерлендіру. Так,
Так, аффирмацияны естіді. Ал, Айжан, аффирмацияны естіген боларсыз, де? YouTube-та бар ғой. Күнде айтып жүрмін, өткен сабақтарда да айтқан болармын. Аффирмация, аффирмация. Жақсы, онда мен жайлап түсіндіре берейін. Егер де өздеріңіздің жауаптарыңыз болса, жаза беріңіз. Мен қарап та отырам. Аффирмация деген бар, аффирмация деген бар. Аффирмация, былай қазақша айтқанда, санаға сенім сөздер айту. Оның мақсаты не аффирмацияның? Жалпылама айтқанда, өзіміздің санамызды өзгерту, санамызды несе программалау, дұрыс программалау. Кеше айтып кеттім де, бізде көбінде қазіргі программаның, қазір бізде басымыз компьютер сияқты, ол қалыптасты бір программа, ол қалай қалыптасты. Оны әке-шешеміз, Құртай күнімізде, сосын ұстаздарымыз, ортамыз бізді нестеді, программа құйды. Бізге жаңа, мысалы, сен осындайсың, сен мұндайсың деген сияқты ортамыз, әке-шешелеріміз миымызға құйып тастады. Мысалы, сен өскесін доктор боласың, сен өскесін архитектор боласың деген сияқты, сенің соған деген нең бар, ынтаң бар, талабың бар деген сияқты. Содан бала не істейді, соған қарай қалыптасып, бейімделіп, өскесін сол медик болып жатады, біреулер жаңағы архитектор болып жатады, біреу тағы басқа мамандық тігінші болып жатады. Соның барлығы көбінде ортадан келеді. Қоғам айту мүмкін де, мысалы, жаңа қыз кезінде біреуден қызығып тігінді көреді, соны бір көйлек тігіп көргенде достар мә күшті шықты, сен күшті тігінші екенсің дейді, содан істейді, ол сол бағытта өзін жақсы сезініп, істейді, миына құйып алады, мен күшті екенмін, осы мен күшті тігеді екенмін деп, қош асылып, жаңағыдай бойында қошы ашылып, сол бағыттан істейді, іздене бастайды, тігіп бастайды, жұмыстан бастайды да, сондай қалыптасады сол адам. Енді аффирмация деген өзіңе, өзің аффирмация деген өзің қалайтын нәрсені өзіңе сендіру. Қалайтын қасиетті өзіңе сендіру. Мысалы, мен қуаттымын, мен табыстымын, менің қолымнан барлығы келет деген секілді да, сондай сөздер ол аффирмация деп аталады. Ал енді аффирмация деген бар. Мен онымен 2012 жылы Ноа Сент-Джонның 7 законов счастья и богатства деген кітабы бар, сол жерден оқыдым. Бұл жердегі айтатыны, ол душқа түсіп жатқанда өзіне жаңағы сұрақ қояды. Мен көптен бері аффирмация жасаймын, мен табыстымын, мен қуаттымын деп күнде айтам дейді. Бірақ нәтиже жоқ. Неге деп өзіне осындай сұрақ қойып жатқанда не істейді? Жаңағыдай орысша айтады, озарение, жаңағыдай инсайт келеді да, ол сол бойда не істейді? Түсінеді. Адамның миы сұрақпен жұмыс жасайтын. Сол кезде өзіне мынандай сұрақ қойып жатыр екен. Неге мен аффирмациям маған жүрмейді? Неге мен айтқан аффирмациям маған жүрмейді? Орындалмайды деп сондай сұрақ қойып қалғанда, сол кезде инсайт келеді да, жаңағы ол түсінеді. Оказывается, мен өзіме кері установка беріп жатырмын екен. Ол жаңағы неге мен осындай жаңағы аффирмациям жүрмейді? Неге мен әлі жұмысым жүрмей кетті? Неге мен табысты емеспін деген кері аффирмация айтып жатыр екен, оны не істеді, ол аффирмация деп сол кезде түсінді. Аффирмация, ол аффирмация бөлек, аффирмация. Сосын келді да, оны негативті жаңа аффирмацияны өзіне күнде айтып жүр екен. Сондықтан оның жолы ашылмай жүр. Байқайтын болсақ, көпшілікте, менде де кейде болады, мысалы, бір не істейміз, кері ойлар келеді, осындай сөздер бізден шығып қалады. Неге мен осы жұмысым жүрмейді, неге мен осы дұрыс сата алмаймын, неге осы мен кәсіп жүргізсем алып кете алмаймын, неге мен осы ақша ұстай алмаймын, неге мен осы жаңағыдай қопырақпын, неге мен ұйықтап қала беремін, неге мен кітап оқысам ұйқым келеді деген сияқты, неге деген негативті нәрселерді біз көп айтамыз да. Енді соны түсінген жаңағы Ноа Сент-Джон келді, бұны айта беретін болсақ, біз өмір дамымаймыз, біз кері не істейміз, кері негативті әсерді тартып жатыр. Кеше мен айттым ғой, біздің жаңағы санамыз поисковик объект секілді, да? Поисковик объект секілді. Жаңағы біз түп санамызға мынандай сұрақ қоятын болсақ, неге менің жұмысым жүрмей жатыр? Неге мен учетымды дұрыс жасалмаймын? Неге мен ақша ұстай алмаймын дейтін болсақ, жаңағы түп санаға бәрібір не айтсаң да, ол соның жауабын саған қайтарады. Сонда саған жауап келеді. Себебі сен бойыңда ақша жинау қабілетің жоқ, себебі сен салақсың, себебі сен жаңағыдай оқымадың, себебі сен бойыңда ондай дағды жоқ деген секілді сенде жауаптар келеді. Ал ол негативті жауап бізге не береді? Негативті сезім береді, қуатымызды алып кетеді. Сондықтан біз не істеуіміз керек? Негативті
аффирмацияларымызды бойымызда анықтауымыз керек, айқындауымыз керек, ұстап алуымыз керек, былай айтқанда. Өзіңізді бақылап жүріңіз. Сондай негативті сөздер шықса, жазып алыңыз. Жазып жүріңіз, жазып, жазып. Біздің мақсат позитивті қылып айту. Мен сол 2012-13 жылдары мен жаңа самғау тренингтік орталық ашып, сол жерде осы практиканы мен көп жүргіздім. Қатысушыларға көп үйреттім. Сол кезде көп деген инсайттар болды. Менің өзімде енді Құдай сақтасын, өтірік айтпаймын, менде екі рет сондай жағдай болды. Сенсеңізде, сенбесеңізде менің банкоматыма екі рет жанда 100 мың теңге түсті. Біріншісінде мен осындай установка айтып жүрдім. Неге менің табысым күннен күнге артып келеді? Неге менің табысым күннен күнге артып келеді деп көп мәрте айта бердім. Содан кейін бір күні мен ол кезде мұнайшы болдым. Мұнайшыларда айлық белгілі бір уақытта түседі. Белгілі уақытта түседі. Жаңа айдың басында, 5-6-ларында да. Мен маған жаңағы ақша 15-інде түсті. Ал мен күнде жаңағы банкоматқа ақша түссе, толығымен шешіп алатынмын. Енді арасында 3-4 мың теңге қалдыратынмын жаңа активке де. Енді мен жаңа 3-4 мың теңгемді активке салайын деп қарап қалғанда, банкоматымда менде 100 мың теңге тұр екен да, 100 мың теңге. Ал мен оның алдына барлығын алдым. Сосын жаңағы өзімнің Өзеннайгаздан жаңағы тексердім, сұрадым, қайдан келді ол ақша. Өзеннайгаздан келген жоқ ол ақша. Өзеннайгаз ондай ақша берген жоқ маған. Ол бір жерден келген, біреу салып жіберген қателесіп, или бір жерден келген. Мен оны ары қарай қатты зерттеген жоқпын. Бірақ екі апта күттім жаңағы ақшаны, мүмкін біреу қателесіп, жаңағыдай маған келген шығар деп. Содан кейін мен как раз осы практиканы айтып жүрген кезде мен мүмкін ойладым, осы практика мүмкін жұмыс жасап жатқан шығар деп 100 мың теңгені істедім, екі аптадан кейін жараттым. Сұрап жатса бір кейін бере саларым деп не істедім, 100 мың теңгені алдым да жараттым. Сол жағдай тағы бір екі айдан кейін дәл сондай жағдай тағы орындалды. Мен енді ол кезде шокта болдым. Енді анау бір қателес біреу салып жіберген шығар дедім. Екіншісінде дәл сондай жағдай менде тағы 100 мың теңге түсті. Міне осындай менде екі рет осындай жағдай болды. Сосын мен қатысушыларымда да сондай жағдай болды. Мысалы бір апай, енді менен бір 7-8 жас үлкен апай, оның несі үлкен ұлы Ақтөбеде студент болып оқып жүрді. Сол кезде қосымша студент болып бір кәсіптермен айналысып жүрген кез екен. Ол жаңа нестеді, менің тренингімнен жаңында шығып, ұлына да осы практиканы айтты. Жаңында осындай тренингке бардым, осылай айтып жүр, сенде жолың ашылады, осындай жаңындай жақсы не жақсы сенде жаңағы өзіңнің қалаған нәрселерің тартыла бастайды деп, сол практиканы баласына да үйреткен. Сол баласы да күнде айтып жүріп, бір күні сол кәсібінде жақсы жаңағыдай сделка келіп, миллион теңге не істеді, жаңағыдай келді, миллион теңге табыс тапты. Сосын бір бізде қатысушы тағы бір апа бар, үлкен апа, енді давлениесі көтеріліп жүрген кезі жаңағыдай ақшасы болмай тұр дәрі алуға. Сол кезде жаңағыдай не істеді, есіне түсіп кетті жаңа аффирмация, сол кезде айтты, неге менде жаңа дәрі алуға ақшам бар, неге менде дәрі алуға ақшам бар деп сөйтіп қайталап тұрғанда сәл кішкенеден кейін не істеді, бір қоңырау шалды, подружкасы, бұрын қарыз алған подружкасы екен, сол қарызын қайтарып берді. Сол не істеді, қайтарып берді, барды да соған дәрісін алды. Міне осындай көптеген жағдайлар болды. Енді аффирмацияда, аффирмацияның жағдайында ол үйде жатып айтатын болсақ, ол әрине болмайды, оны кеше айттым. Оны жүріп, немесе дем жаттығудан кейін жақсы сезімге келіп барып айтқан жақсы да. Сол кезде бізде болады. Дем жаттығу біздің сана мен түп сананың арасын еседі, сананы әлсіретеді, түп санамыз ашылады. Сол кезде айтқан сөздер бізге программа болып жақсы жазылады да. Енді екінші жағдай ол жаңағы аффирмацияны айтатын болсақ, аффирмация 4 қадамнан тұрады. Біріншісі позитивті болу керек. Жаңағы мысалы, неге мен жаңағы жұмысым жүрмей жатыр емес, керісінше неге менің жұмысым күннен күнге дамып келеді деген жаңағыдай позитивті болу керек. Екіншісінде неге орындалғаны ретінде айту керек. Миға бәрібір сен айтқаннан кейін ол сана мен түп сананың арасында блок түседі. Мысалы сен миға айтасың, неге мен табыстымын, оған бәрібір сен жаңағыдай позитивті айттың, негативті айттың, ол соған жауап іздейді. Ал сананың арасында блок түседі, сана оған кірісе алмайды, сөйтіп саған жақсы жауап келеді. Себебі сен дамып жатсың, оқып жатсың, сенің жолың ашылып жатыр деген сияқты саған жауаптар келуі мүмкін да. Сондықтан жаңағы негативті, неге менің табысым айдың аяғына дейін жетпейді дегеннің орнына, неге менің табысым айдың аяғында артып қалып жатыр, неге менің табысым айдың аяғында артып қалып жатыр деп айтатын болсаңыз, сізде расында сол бола бастайды. Міне енді жаңа 4 қадамнан тұрады дедік те, аффирмация. Біріншісі ол
Біріншісі ол жаңағы позитивті ол керек, екіншісі неге орындалған ретінде айту керек, үшіншісі оған сенуіңіз керек, төртіншісі оған амал ету керек. Міне төрт жағдайда сіздің жаңағы аффирмацияларыңыз жұмыс жасайды. Енді аффирмация мен аффирмацияның айырмашылығы тек аффирмацияда сен мен бақыттымын, мен табыстымын деп айтып жатасың, да? Ал аффирмацияда неге деген сөзбен қосып орындалған ретінде айту. Неге мен табыстымын, неге мен бақыттымын деген сияқты соны айтатын болсаң, сана кірісе алмайды, уже запрос кетеді. Запрос кеткеннен кейін соған сізге байланысты энергетика қуатша келе бастайды, достар. Міне, төрт қадамнан тұрады, жазып алыңдар. Бірінші позитивті болу керек, екінші неге орындалған ретінде айту, үшінші сену керек, төртінші амал ету керек. Міне, төрт жағдай. Сосын, бізде мынандай жағдайлар бар. Адамды құндылық пен сенім наным басқарады. Адамды құндылық пен сенім наным басқарады, бағыттайды. Достар, осыны еске сақтап алыңдар. Қараңыз, бізде мынандай, мен сіздерге қазір адам жүйесін түсіндірем, YouTube каналда да бар, көрген шығарсыздар, тағы мына жаңадан қатысып жатқан адамдар болса, көрсін. Бізде белгілі бір нәтижелер бар, да, қазіргі таңда бізде белгілі нәтиже бар. Яқа жазайын. Нәтиже. Нәтиже, мысалы, бізде ол үй болуы мүмкін, ол жаңа біздің қазіргі табысымыз болуы мүмкін, ол қасымыздағы адамдар, ол жаңағы көлік болуы мүмкін, да? Көлік, мысалы. Сонда көлік, енді тағы-тағы басқа жағдайлар, осының барлығы бізде нәтиже. Енді осындай нәтиже бізге қайдан келеді? Біздің нәтижеміз, егер де осы адамның жүйесін бөліп-бөліп шағып айтатын болсақ, біздің мысалы осы макбугым, осы киімім, осы айналамдағы адам, осы тұрып жатқан үйімім, соның барлығы бір белгілі нәтиже ғой. Ол нәтиже қайдан келеді? Достар, нәтиже қайдан келеді? Кішкене белсенді танытайық. Так, достар, бір көріп жіберейік. Так, нәтиже қайдан келеді? Нәтиже бізде іс-әрекеттен келеді. Іс-әрекеттен келеді, достар. Іс-әрекет. Біз белгілі бір іс-әрекет жасаймыз. Мысалы, шаштары шаш алады, содан нәтижесінде ақша алады да, сол ақшасына үйін жаңағы мәшінің көлігін неғылады, алады, жағдайын жасайды, соған байланысты. Мысалы, мұнайшы бір ай жұмыс жасады, соған байланысты ақшасын алды, жағдайын жасады. Енді ары қарай кеттік. Іс-әрекет. Іс-әрекеттің үстінде не бар, достар? Іс-әрекеттің үстінде, мысалы, біз шаштараз болсақ, шаштараздың іс-әрекеті қайдан келеді? Шаштараз, сен оның алдында не істеуің керек? Сен бойыңда шашалу дағдысы болу керек, навык болу керек, шашала білу, да? Онда мына жерге дағды деп жазамыз, да? Былай жазайық, әдет және дағды. Дағды, әдет пен дағды болу керек. Енді әдет пен дағдының мағынасын айтып кетейік, да? Мысалы, әдет деген көбінде пайдалы әдет бар, жаңағыдай негативті әдет бар, да, жаңағыдай бізге кері әдеттеріміз бойымызда бар. Мысалы, бір темекі тартатын адам бар, да, темекі тартатын, ол жаман әдетті. Енді ол жаман әдетті қою үшін, жаман әдетті біз тастай алмаймыз. Жаман әдетті пайдалы дағдымен ығыстыра аламыз, ауыстыра аламыз. Мысалы, сен темекі тартатын болсаң, ол сенің жаман әдетің ғой. Оны сен бірден былай лақтырып тастай алмайсың. Оның орнына сен пайдалы дағдымен айналысуың керек. Ол қандай? Мысалы, жаттық бастауың керек, немесе жаңа кітап оқисың, жаңа темекі тастау тәртібінде, сол дағдыны бойыңа енгізіп бастайсың. Бір ай бойы, мысалы, жаңағыдай аз-аздан шегіп, немесе андай тактикалар бар, бірден жаңа 5-6 темекіні шегіп, өзіңді желкендіру, қысу деген сияқты. Мына саған кітапта дағды береді, технология береді, қалай осы темекіні тастау, да? Соны қолдану арқылы біз не істейміз? Жаңағы жаман әдетті пайдалы дағдымен ығыстырамыз. Мысалы, тырнақ тістеу дағдысы бар, да? Енді тырнақ тістеу жаман әдет бар, да? Сен оны өзің әдейі тістемейсің, ол бір инерциямен келіп қалады, өзің тістеп қаласың, да? Бір жаман әдет болып кетті. Ол әдетті қалай тастайсың? Оны саналы түрде түсінесің жаман әдет екенін, сосын оған байланысты
қолың келіп қалғанда бір басқа нәрсе жасайсың да, басқа нәрсе жасап, ойыңда жаңда өзгертіп, осы жаман әдетті жай-жайдан істейміз, қоюға тырысамыз. Енді дағдыны низат екенін көрек. Дағды велосипед айдау дағдысы бар, машина айдап білу дағдысы бар, да? Шаш алу дағдысы, тігін тігу дағдысы. Ол дағдыны қалай келеді? Оны біз көп мәрте қайталау арқылы не істейміз, жаңа нейронды жолдарымызда көп қайталасақ, ол бізге дағды болып қалады. Міне дағды бойымызға, мысалы, шаш алу дағдысы бар ма, іс-әрекет жасадық, соған байланысты біз нәтижемізді алдық. Енді біз дағды мен әдетті қайдан алдық? Қайдан келді ол? Бірден көп етіп келді ма? Еле біз кезінде оған бір сезімдер болды ма? Әрине, бұл жерде бізге ол бірінші құнды болады. Құнды және сенім, наным болу керек оған. Құнды болу керек және сенім, наным болу керек. Мысалы, қараңыз, жаңағы нен алайық, тігінші қызды алайық, де? Тігінші қыз басында әдетке айналдырудың алдында оған ол құнды болу керек. Мысалы, тігінші қыз кезінде бір дос қызының апасы күшті тігінші болған шығар. Соған күнде үйіне кейде барғанда қызығып, күшті көйлек тіккенін көріп, сосын оған күнде заказ келіп, жаңағыдай көрпе тігіп, көйлек тігіп жүргенін, табысты болып жатқан көріп, оған не істейді? Ол басында құнды болады. Басында қызығады, сосын құнды болады. Құнды болғаннан кейін не істейді? Ол сенім, наным, уже көрді ғой, күшті жаңағыдай табысты болып жатқан. Ол да не істейді? Ойлана бастайды, құнды болғаннан кейін барып, ол оқиды, оған жаңағыдай дағдыға айналдыра бастайды, барады жаңағыдай машинка сатып алады, курстарға қатысады, сосын тігіп бастайды, немесе интернеттен үйреніп тігеді, оған істейді әдет және дағды болды. Ол жаңа тігу, да? Шаш алу да сол, кезінде біреудің шаш алып көп ақша тауып жүргенін қызығып, немесе күшті прическілерге, да? Оған сенім нанымына кірді, содан кейін бар ол оны әдетке дағдыға айналдырады. Дағдыға айналдырғаннан кейін ол не істейді? Содан кейін барып іс-әрекет жасап бастайды. Ателье ашады, бұл біреуге киім тігіп береді, заказ алады, сөйтіп нәтижесінде соған байланысты ақша алады, да? Енді достар, қараңыз, осы жағдай біздің осы нәтижемізге, іс-әрекетімізге ең түрткі болатын құндылық пен сенім наным, одан кейін дағды мен әдет. Міне осы адамды басқарады. Ең үлкен өзгергіңіз келсе, ең бірінші құндылық пен сенім нанымыңызды өзгерту керек. Бүгінгі тақырыпта осы сенім наным адамды басқаратын осы нәрсе, осы дүние. Есіңізде болсын. Өзгергіңіз келсе, сіз құндылық сенім нанымыңызды өзгертіңіз. Осыны өзгертпейінше сіз өмір өзгермейсіңіз. Осыны өзгертуіңіз керек. Енді құндылық пен сенім нанымды қалай өзгертеміз? Мысалы, сіз білесіңіз, қазір темекі тартып жүрсіңіз, ортаңыз нашар, боқтайды, немесе әйел адам, білесіңіз, сіздің ортаңыз, көршіңіз өсекші, соның қасында сізде көп сөйлесу арқылы сізде өсекші жаман әдет болып кетті, да? Білесіңіз, арасында артық сөз айтып қаласыңыз, да? Немесе жаңағыдай бір өзіңіздің достарыңыз бар, күнде жаңағыдай кафеге барып артық ақша сауып қоясыңыз, сізде исарапшылық бойыңызда бар, да, жаман әдетті. Енді біліп отырсыңыз, ол жаман екен. Енді оны қою үшін сіз құндылығыңыз бен сенім нанымды өзгерту керек. Ал құндылық пен сенім нанымды өзгерту үшін сіз саналы түрде түсінуіңіз керек ол нашар екенін. Сосын сіз желкендіруіңіз керек өзіңізді. Мына кері әдеттен желкендіруіңіз керек. Мысалы, темекі тарту білесің жаман әдет екен. Одан сіз желкену үшін оны ушықтырыңыз. Мысалы, мен жаңағы шеге берсем, түбінде қалай болады? Қараңыз. Темекі 57 аурудың жаңағыдай несін тудырады, рак. Ана YouTube-тан қараңыз, қалай скрытие жасап өкпе қап-қара сымалағы батыр, да? Желкену керексіңіз, да? Немесе өсекшіл ол үлкен күнә, да? Мысалы, сен бауырыңның етін жегендей, соны ересет, қалай тозақта сен жаңағыдай күш жаман қиналып жатсың, да? Сол арқылы сен сол жаман әдетіңнен желкенгеннен кейін барып, ол саған есет құнды болады, сен уже сөйлемеуге тырысасың олай, да? Немесе жаңағыдай темекіні тастауға тырысасың, құнды болады. Содан кейін барып саған сенім нанымды не істейсің? Күнде айтасың, мен темекіні жеңіл тастадым, мен темекіні жеңіл тастадым. Неге мен темекіні жеңіл тастадым деп аффирмация ретінде айтсаңыз да болады. Или аффирмация. Неге мен темекімді жеңіл тастадым? Болмаса, неге мен адамдар жайлы жақсы пікірдемін? Неге мен адамдар жайлы жақсы пікірдемін деп не істейсің? Жаңағыдай сенім нанымға программа құю арқылы біз өзгерте аламыз өзіміздің құндылық санамызды, да? Міне осы ең маңызды адамды басқаратын осы, достар. Мына сіздің іс-әрекет нәтижеңіздің барлығы осы құндылық пен сенім нанымға байланысты. Енді
ары қарай қарайтын болсақ, мына жерде тағы тұлғалық деген бар. Осыдан ары қарай бізде тұлғалық бар. Тұлға. Ал тұлға сіз мысал қара, осы құндылық сенім нанымның жоғарғысында сіздің дәрежеңіз тұлға тұр. Енді қарайық, тұлға деген кім, тұлға деген не? Мысалы, екі жігіт бар дей қояйық, те? Екі жігіт. Мысалы, мен кетіп бара жатым, бір жігіт келеді де, "Я, братан, сағат неше болды, айтшы өш" деп өсіп тұрса, онда не болғаны? Оның тұлғалығы сенім наным құндылығына байланысты, біз білеміз, ол қандай типті адам. Оның ортасы қандай екен, жобамен білеміз. Ол двордың жаңдай тентек баласы да, жаңдай тәрбие көрмеген, жаңдай кішкене өсіп қалған, ол өзіне нормальный көрінеді ол. Нормальный бір двордың баласы, крутой братан деген сияқты сөйлейді. Оған нормальный, оның құндылығы сондай да. Оның ортасы сондай, оның құндылығы сондай. Сенім нанымы да оған нормальный, двордікі, по понятиям деген сияқты сенімде болады. Соқ, ал екінші бала кетіп атады, ассалаумағалейкум, аға, сағатты айтып жібересіз ба десе, оның да сөзінен байқауға болады да тұлғалығын. Оның құндылығы, ол осы мынау тәуір иманы бар адам екен деп түсіне қаламыз да, ол тұлғалық міне. Енді ары қарай көрейік. Тұлғалықтың үстінде бізде не бар? Тұлғалықтың үстінде миссия бар да. Миссия бар. Бұл айтқанда қазақша мұратты. Біздің мұратымыз бар. Тұлғалықтың үстінде мұрат бар, мақсат, осындай тұлға болсам деген сияқты. Миссияның үстінде тағдыр бар. Тағдыр. Сенің мұратың мен мұратыңды білу арқылы біз білеміз сенің тұлғалығың қандай екен. Мысалы, сен мына сенім нанымың арқылы сенің тұлғалығыңды байқаймыз да, тұлғалығың ол сенің миссияңа байланысты, мұратыңа. Мұратың мен сенің тағдырыңды білеміз. Әй, осы өскесін осындай болады деп біз жобалап айта аламыз, оның тағдырында жобалап айта аламыз. Енді осы жағдайдың барлық, осы жағдайдың авторы кім? Осы жағдайдың барлығын авторы ол әрине Алла Тағала да, Алла Тағала Құдай дейміз да. Құдай. Алла Тағала бізді дүниеге неге жіберді? Сынаққа жіберді, өзіне құлшылық ету үшін жіберді, сынаққа жіберді. Енді бізде сенім наным, бізде ақыл бар, ақыл есімізде, біз сондықтан құндылық сенім нанымымызбен біз тұлғалық осын барыны өзгерте аламыз. Өзімізді бағыттай аламыз. Сондықтан міне достар, бүгінгі тақырып өте маңызды. Сіздің ключевой өзгеруіңізге септігін тигізетін сенім наным мен құндылық. Ал бұмен жұмыс жасайтын жаңа айттым да, бірінші кері әдет болса, содан желкеніп арылуыңыз керек. Екінші, құнды нәрсеңізге сенім нанымға программа құю арқылы, әрекету арқылы дағдыға айналдырасыз. Дағдыға айналдырасыз, достар. Так, мен енді қарап жіберейін де, сұрақтарыңызды бір қарайын. Мен қазір көп айтып жатырмын, сұрақтарыңызды қарайын. Так, неге мен тырқылдақпын деп айтып жүрсем? Ату көп күліп қоямын дейді. Дұрыс, Айжанда мынандай кері сенімнен бар екен да, ішінде неге мен тырқылдақпын деп айтып жүрмін дейді да, жүрсем ату көп күліп қоямын дейді. Күнде ішінде айтатын болсаң, әрине тырқылдақпын десең, тырқылдақ болып күле бересің. Біз Алланың жер бетіндегі орынбасарымыз. Иә, ол да бар, иә. Так, Айжан молодец, активная. Активная. Иә, мына жерде Нұрдаулет жаңа нені айтып отыр да, сусындар. Иә, ол да кері әдет қой, сусын ішу да. Жаңағыдай газдалған, жаңағыдай ішінде қоспалары бар, жаңағыдай сусындар, ол кері әдет. Окей, достар, енді бар ғой. Былай жасайық, менде кезінде енді өзімнің тәжірибемнен бір бөлісіп кетейін де, өмірімде үлкен бір серпіліс болған, менің өзгеруіме септігін тиген бір жағдайды айтайын. Енді бір жағдай, история айтайын сіздерге. Так, 95-ші жылы алғашқы мен транспортный мекемеге жұмысқа кіргенмін. 95-ші жылы. Сол жылы мен қосымша музыкамен айналысып жүрдім. Менің бір хоббиларым болды шаш алу, спорт, тайквондоға бару және де музыкамен айналысу. Сол кезде бізде бір топ болды, біз коммуналка деген бір клуб бар, сол жерде репетиция жасайтын біз.
Мен жұмысқа барамын, әбетке барғанда үйге бармай, сол жерден шай ішіп, сол жерде мен отырып жаңағыдай репетиция жасайтынбыз әбеттің кезінде. Содан әбеттен кейін жаңа екіде мен жұмысқа баратын, кейде көбінде кешігіп барам. Жаңағы забордан секіріп жұмысқа кіре бергенде мен бірнеше рет шеберіме ұсталып қалдым. Сол кезде сөзім ауыр болмасын, Асқар деген Асқар ағамыз болды, бір мастер Асқар ағамыз болды. Мен техническое обслуживаниеда не болдым, слесарь болдым, слесарь. Сол кезде мені күнде ұстап алатын, күнде кешігіп келем, күнде репетиция, обедте түсте екіде жұмыста болу керек. Мен екі жарымда жаңағыдай күнде үште келем, кейде төртте келетін кездерім болды. Сол кезде шеберім ұстап алып күнде ескертеді, Нұрасыл, келесіде ұсталатын болсаң, осы кеш қалатын болсаң, мен сені жұмыстан шығарамын деп күнде ескертетін. Ал ол кезде менде енді балалық болып бойымда, мен қиялшыл едім. Мен жалпы құрттай күнінен қиялшыл екенін мен байқағаным, себебі мен музыкамен айналысқанда күнде қалай концертке шығып өлең айтып жатқаным, қалай жаңдай өзімнің достарымның арасында күшті өлең айтып жатқандарымды күнде мен елестетеді екенмін да. Сөйтіп сондай сезімде мен қиялшыл болғанмын. Сөйтіп жаңағы мастер күнде маған ұрса бергесін, бір күні мен тағы да бір ескерту деген ұсталып қалдым. Сездім, енді маған жақсылық болмайтын шығар деп. Сол кезде мастер маған не істеді, сен жұмыстан шығарамын жүр деді. Сосын мен де ызаланып кеттім да, жаңа балалықпен не істедім. Мен өзім өз еркіммен шығамын, бірақ асеке дедім да, ертең мен бірақ бастық боламын дедім. Бастық боламын да, сені оқысатамын деп жаңа не істедім. Ызаланып кеттім мен де сол кезде, ызаланып. Мен ертең оқиын, бастық боламын, саған келемін да, сенің өзіңді оқысатамын деген не істедім. Өзіме сенім нанымды сол кезде міне сенім нанымын құя бастадым. Маған құнды болды. Менің құндылығым не болды? Кек қайтару болды. Маған құнды болды сол кек қайтару, өсіп жаңа мастерімді күнде мені гонять ететін жұмыста, қиын жұмыстарды істетіп қояды. Мен содан ызаланып, маған құнды болды. Көтеріліп, бастық оқып, ертең күнде мен оны жаңағыдай қинайыншы, ертең өзім қинайын деген менде сондай сенім наным болды да. Оның алдында мен екі рет өтпей қалдым, жетінші класстан, вообще жетінші класты бітірмей кетіп қалдым, аттестатым жоқ. Енді сондай вообще оқымаған, кітаптың бетін ашпаған, әріптеп оқитын жаңағыдай таблица умножения кестесін білмей жүрген мен не істедім, маған стимул болды. Мен стимул, мен жаңағы ызаландым да соған кек қайтару үшін оқиым деп шештім. Оның алдында мүлдем оқуға қызықпайтынмын, тек спорт, шашалу, сосын жаңағыдай музыкамен айналысу болды да. Сол кезде мен үйге бардым да, ол кезде айлық бермейтін, жаңағыдай продуктымен беретін, етпен береді, картошка, жуа, сондай продуктымен беретін айлықта. Сөйтіп үйге бардым да, мен жаңа әкем мен анам айттым, осындай жұмыстан шықтым дедім. Бірақ мен оқиым, енді оқығым келеді дедім. Сол кезде кішкене ренжіс болды. Неге шықтың, әйтеуір үйге тамақ әкеліп тұрдың ғой балам деп сондай әңгімелер болды. Бірақ содан мен істедім. Бірақ әке шешем ол кезде жұмыс жасап жүрді, қатты ондай салмақ болған жоқ. Содан мен оқуға бет бұрдым. Менің нағашы апам ол кезде мектепте библиотекада жасады, содан мектептің программасының жаңағыдай кітаптарын алып оқи бастадым. Бірақ сол жыл түс алмадым. Сол жыл түс алмадым да, келесі жыл 96 жылы мен колледжге түстім. Түскенде де онда да қатты біліммен емес, жаңағыдай таныс бәке сәке көкемен жаңа біздің жаңағы неміз, біз Түркменстаннан көшіп келдік сол кездерде. Түркменстанда болған менің класс жетекшім біздің не болды, сол кезде колледжде мұғалім болды. Сол арқылы мен әйтеуір жаңағы вступительныйға жаңағыдай орамалын беріп айтып кетіп сол кезде түстім. Содан мен жанымды салып оқыдым, конспект күнінде жазып қолым үйіп қалады жаңағыдай. Сол кезде қызығып оқыдым, кәдімгідей жанымды салып оқыдым. Группада екі бала болды сызуды күш сызатын, соның бірі мен болдым. Себебі мен библиотекадан алған кітаптың ішінде ең көп оқығаным жағы не алгебра мен жаңағы геометрия жаңағы іштерінде жаңағыдай сызуларды сызып өлшеп. Сосын маған сызу оңай болды, мен уже бәрін түсіндім да ол кезде. Сөйтіп жаңа Қайырбек және мен екеуміз күнде сызу сызатынбыз, қыздарға сызып береміз, бәрі бізге не қылатын еді, сызып берші деп. Сөйтіп бір жыл кәдімгі жанып оқып жүрдім. Содан келесі жылы не істеді, армияға шақырды. Мен байқамай достарыммен барлығын жаңа қызығып жүріп өттім. Сен годинсің, сен денсаулығың керемет, сен армияға кетесің деді. Сол кезде мен бір түрлі болып қалдым, мен қалай армияға кетемін, мен оқып жатырмын ғой дедім. Бірақ олар айтты, сен оқуыңды бітіріп келгесінде оқуыңды жалғастырасың, армияңды бітіріп кел, оқуыңды кейін жалғастырасың деді. Содан мен уже областной өтіп қойдым, бармасаң болмайды. Сосын мен шешім қабылдадым, армияға қайта құрдастармен бір барып келейінші, ертең
жастардан таяқ жеп жүргенше одан да құрдастарыммен барып келейін деп қуандым да достарыммен істедім. Армияға кетіп қалдық. Маңғыстаудан 60 бала болып кеттік. Соның 30-ы Астана, 30-ымыз Көкшетауға түстік. Сөйтіп 2 жыл армиядан армияны өтеп келдім. Одан кейін қиын жағдайлар болды. Әкем қайтты, үй өртенді. Жағдай өте нашар болды. Анам ауырып жүрді сол кезде. Мен очныйдан заочныйға тапсырдым, жұмыс жасау керек болды. Жұмыс жасадым, қосынша тойларға шығып өлең айттым. Мен пожарныйға кірдім сол кезде. Пожарныйға да случайно кірдік. Менде мынандай жағдай болды. Мұнайда, мұнай тазалауға қара жұмысқа адамдарды алып отырды, бірақ обходной пожарныйдан қол қою керек болды. Қол қоюға барғанда пожарныйдың бастығы тұрды қасымызда сол кезде. Сұрады: "Ей балдар, руларың кім?" Сөйтіп руларымызды айтқанда ағам болып шықты жаңағы бастығы. Сөйтіп: "Ей інім, мен сені жұмысқа аламын" деп жұмысқа мені сол жерде алдырды. Бірақ бірінші сынып өтпей қалдым, себебі менің бойым қысқа болды. Ештеңе етпес деп жаңағыдай радиотелефонистке бойы керек емес екен сол кезде. Маған тағы обходной берді, әйтеуір соны өтіп келіп не істедім? Әйтеуір бұйырған жұмыс қой деп сол пожарныйға кірдім. Форма болмайды, мынадай үлкен қайырып алып бүйтіп бүйтіп өрт сөндіріп жүрдім. Бір жылдай боец болдым. Сол кездерде алғашқы мен тармақты бизнеспен кездестім. Екі жеңешем артымнан қуалап жүріп МВ деген компанияға кіргізді. Сол кезде шетелге барып кітап оқып бастаған кезім ең бірінші. Сол кезде маған бір түйіп алып қалған бір принцип, ол 110% жұмыс жасау керек деген принципті, қағиданы қолдандым. Ұнаған қағида. Мен жұмыста жаңағы пожарныйда жүргенде артық жұмыс жасайтынмын. Бізде Учешев Серік деген бір ағамыз болды, ол мастер болды, мастер газодымозащитной службы. Мен соған көмектесіп жүрдім, баллондарды заправить етіп, жаңағы өртке келді ғой баллон, кислород. Соның маманы да жаңағы заправить етіп, сосын жаңағы өртке қалай кіру керек соны оқытуда. Соның шебері болды, мен қасында көмектестім. Менің міндетіме жатпаса да қағаздарын толтырып, баллонын толтырып, ішін тазалап көмектесіп жүрдім. Содан кішкенеден кейін ол жігіт көтерілді. Жаңағыдай не болып кетті, инженер болып кетті. Сөйтіп оның орнына мастер іздеді. Как раз мен дайын болдым. Мен барлығын білем, ішіндегі формулаларын бәрін білгеннен кейін мен мастер болып кеттім. Бір жылдан кейін мастер болдым. Содан кейін дипломымды алдым, кішкене деген жаңағы оқуымды бітірдім ғой, колледжді бітіргеннен кейін маған бастық ұсынды, жаңағыдай сен көтерек деп инженер лауазымын берді. Лейтенант болдым, Көкшетауский технический институтты барып тағы оқып келдім. Сөйтіп манағы 2 жыл өтпей қалған 7-ші сыныптан бітірмеген аттестаты жоқ, мен колледжді бітіріп алдым. Көкшетауский технический институт жаңағы повышение квалификациямды алдым, звание лейтенант, папкамен уже еще тойларға шығып жүрген кезім, активно жаңағыдай пожарныйдың несі жаңағыдай шараларына активно қатысып, жаңағыдай аппарат әкеліп сөйтіп жүріп, кішкене өзіме сенімділігім арта бастады. Маған үлкен мекемелерді берді. Сол мекемелердің басшыларымен, ең үлкен басшыларымен, начальник цехтармен кабинетте отырып, жиналыстарына қатысып, сол кезде менде өзіме деген 23, 24, 25 жастар баламын сол кезде. Менде күшті сенім болды да, өзіме сенімдігім арта бастады. Сол жаңағы маған түрткі болған, бұрынғы мен жаңағы кек қайтарам деген адам маған себепші болды осы бағытта дамуыма. Бір күні сол баяғы менің мекемем, жаңағы УТТ-1 деген жаңағы транспортный мекеме менің қарамағыма келмей ма, маған береді, осы объектті сен басқарасың деп бастығым маған тапсырады. Содан мен баяғы кек есімнен шығып кеткен, сол мекемеге бір күні жаңағыда киініп алып формамен бара тұрсам, сол кезде басыма тың кетті ғой жаңағы баяғы Асқар, мен енді істегенім ғой, сол жерде істедім, мені талай қинады, гонять етті жаңа. Енді өзімнен мен балалық қой, күнде кешігіп барғасын мені қатты қинайтын сол кезде. Содан мен жаңағы есіме түсті, мә баяғы Асқар, мен оның жаңағы ұқсатам деп едім кезінде, барайыншы сол неге деп барсам, бәрі мені танып жатыр, о Нұрасыл бая біз істеп кеткен жігіт қой, ана Нұрасыл келатыр, Нұрасыл келатыр деп өзімнің цехыма барсам, баяғы менің мастерлерім жүр екен. Бірақ ол кезде мен уже есейдім, біраз қиындық көрдім, армияға барып келдім. Ол кезде түсіндім, мен қате менен болған. Бірақ мастерімен көрісіп барып, шайын ішіп отырып, баяғы кішкене әзілдесіп сондай бір жағдай болды. Жақсы достастық. Мен бірақ ол кезде кек қайтарған жоқпын, себебі ол балалық болды. Бірақ айтайын деген, сол кезде мен балалық сезім жаңағы менде құнды болды. Кек қайтару, сенім наным, мен бастық боламын, менің қолымнан келет деген мен іштен айтып жүреді екенмін сол кезде.
адам істеген адам істей алады, мен де бастық боламын, кімнен артықпын, мен де мықтымын, мен мықтымын деп күнде айта береді екенмін да. Солай мен кітапты оқи беремін, оқи беремін, оқи беремін. Сөйтіп мен жаңа бұрын компенсировать еттім. Көбі менің құрдастарым 11-ші класты оқып бітіріп, ручник тартады, мен білемін, мен мықтымын деп университет бітіреді да, кітап бетін ашпайды, оқымайды. Менікі керісінше басталды. Менікі оқу бітіргеннен кейін барып кітап оқып бастадым да. Бірақ осы кезге дейін Аллаға шүкір кітапты тоқтатпай оқып келе жатырмын. Кітап мені дамытып жатыр да. Міне осындай жағдай болды менде сенім нанымда. Адам неге сенеді, сол болады. Егер де қолымнан келеді десең де, қолымнан келмейді десең де, екеуі де дұрыс. Қайсына сенесің, сол болады. Оны Эйнштейн айтқан. Қолынан келет десең де, қолынан келмейт десең де, ол дұрыс дейді. Сен қайсына сенесің, сол болады, достар. Сондықтан біз не істеуіміз керек? Позитивті жағдайларды айтуымыз керек, достар. Так, мына жерде қандай бізде сұрақтар бар? Так. Иә, Асқар ағамыздың пайдасы зор болды. Бірақ сөзіміз ауыр болмасын, ол Асқар ағамыз көп ұзамай қайтты, сол ауырды, сосын қайтты. Иманды болсын, сөзіміз ауыр болмасын. Сол ағамыз әйтеуір менің дамуыма бір сондай кезінде бір себепші болды Асқар ағамыз. Так, достар, сұрақтар болса жаза беріңдер. Мен қазір, міне бізде уақыт біраз болды, 15 минут болды. Иә, иманды болсын. Асқар ағамыз иманды болсын, жақсы адам еді. Так, достар, енді бар ғой. Жалпы түсініп жатсыз ғой, да? Мен сізге қазір ашып айтып жатырмын. Ол қалай жұмыс жасайтын сенім наным, бізді басқарады сенім наным. Неге сенетін болсақ, сол болады. Егер де сіз мен ұялшақпын дейтін болсаң, менің жаңдай мен ұялшақпын, мен ерте тұра алмаймын деп айтатын болсаңыз, ол сізді шынымен де сондай қылады. Сенетін болсаңыз, сол сезіңізге ол сізді дамытпайды. Мысалы, мен қазір қазір кәсіпкерлермен жұмыс жасап жатырмын да, соларда мен осындай негативті сөздерді көп естимін. Мен компьютерді меңгеріп қиын меңгеремін. Мен компьютерді меңгере алмаймын. Мен жай қабылдаймын, менің санам жай қабылдайды, менің санам жай қабылдайды деп күнде айтады. Мен айтамын, айтпа, өйтіп айтатын болсаң, ол солай болады. Керісінше айт, мен күннен күнге мен жаңа компьютер техникаларын оңай меңгеріп келемін. Күннен күнге мен компьютер техникаларын оңай меңгеріп келемін деп айтатын болсаң, сенде сол қабілет бойыңда бола бастайды. Ал сен егер де жаңағындай, неге мен осы компьютерді меңгеріп алып кете алмаймын, неге мен осы маған осы нәрсе қиын, мен вообще басым ауырып кетеді компьютерде отырсам деп жаңағындай нәрселерді айтатын болсаңыз, расында ол солай болады да. Так, Гаухар жазып жатыр. Мен аффирмациямды айтайын ба? Менің интернетім, не дейді? Интернетім күшті тартып жатыр. Прямой эфир көре алмадым деп айтып жүрмін. Иә. Расында қарасыз, ол да расында ол біздің айтып отқан сөзіміздің бәрі ол энергия, ол энергия. Мысалы, менің компьютерім жанында, менің сотовым қуып жатыр, менің компьютерім интернеті әлсіз дей берсең, ол әлсіз сізде бола береді. Мысалы, сіз бір көйлек алдыңыз дей қояйық, бір көйлек алдыңыз. Бұл қызыл түсті горошка көйлек алдыңыз дей қояйық, да? Сіз көйлек алғаннан кейін байқайсыз ба? Сіз айналаңызда сондай көйлекті көп байқай бастайсыз. Мә, анада да бар екен ғой. Мә, мынада да бар екен ғой. Мә, осындай көп екен ғой деп сіз көре бастайсыз. Сол сияқты сіз қандай сөзді көп айтасыңыз, негативті көп сөз айтсаңыз, сол сізде көріне бастайды. Менің интернетім нашар, менің интернет телефоным қуа береді, интернетім қуа береді дейтін болсаң, сол жаман жағдайларды сіз көре бересіңіз, тарта бересіңіз да. Ал керісінше, Аллаға шүкір, жақсы. Ол интернет бірде жақсы болады, бірде жаман болады. Менде әйтеуір, мен оған қиналмаймын, мен түсінемін. Менің интернетім жақсы деген сезімде болам. Сосын әрине оған амал ету керек. Интернет неден ар жағын зерттеу керек та, мүмкін сіздің алыс отырсыңыз ба вайфайдан, или вайфайға бір үйдің барлығы қосылып отыр ма, оны да қарау керек. Тайм менеджмент бойынша уақыт көбінде жетпей жатады. Асығыс уақыт келгенде жасауға тырысасың, бірақ болмай жатады. Осы тұрғыда инсайттар болса дейді. Так, көбінде асығыс уақыт жоқ дейді. Әрине
жаңа орыстар айтады ғой, как белка в колесе дейді да. Біздің өмірімізде тірліктер көп қой, сондықтан біз ойланбаймыз, біз ойланбай істей береміз, істей береміз, бір нәрселерді істей береміз, уақытымыз жоқ дейміз да. Ал расында уақыт бізде бар, бізде просто уақытқа деген құндылығымыз жоқ та. Құндылық біз шынында миымызбен жұмыс жасау керек. Мен не істеп жатырмын осы, маған не құнды, мені бақытты қылатын және табысты қылатын қандай бағыттарым бар, сол негізгі бағыттарды айқындау керек. Біз как раз ертеңгі тақырыпта өмір дөңгелегі, өмір үйлесімді деген тақырыпты өтеміз. Сол кезде мен сізге осы уақыт табу үшін негізгі бағыттарды айқындайсыз, құндылығыңызды айқындайсыз, содан кейін сіз соған уақыт табуға не істейсіз, сізде ниет болады, мотивация болады, достар. Так, рахмет, Ақмаржан айтып жатыр, өте қарапайым тілмен түсіндіріп жатсыз деп. Рахмет, иә. Көп айтады, YouTube-та сондай отзывтар көп. Мен өзім, мысалы, Маңғыстау облысында қазақ тілді оқыдып, осы қазақ тілі, кәдімгі жалпақ қазақ тілімен сөйлеп жатырық. Сізге әйтеуір түсінікті болса болғаны. Так, достар, енді мен сіздерге үй тапсырмасын берейін де, жалпы осы сенім нанымен қалай жұмыс жасау керек. Сізге үй тапсырмасын берейін. Енді біз қазір бойымыздағы жаңа негативті сенім нанымдарды айқындаймыз. Бізді ұстап тұрған элементарно, қазір жазып алыңдаршы, ручкамен жазып алыңдар. Бізде негізгі бағыттар бар, да? Денсаулық, қарым-қатынас, қаржы есебі, кәсіп деген секілді, да? Бала тәрбиесі, жаңағы тағы не, демалыс, рухани қуат, тиімділік деген сияқты бағыттардың бәрін айқындаңдар. Сол жерде сұрақ қойыңыз. Мысалы, қаржы есебінде, мысалы қаржы есебінде көбінде осындай проблема, негативті проблемалар болады. Қаржы есебі сізге ұнай ма, сізде учетыңыз күшті ма? Егер де қаржыны есептеу, жеткізу, көбейту, сақтау деген сізде бойыңызда әлі болмаған болса, онда осы жерде сізде ақау бар, негативті сізде сенім наным бар. Егер де сізде позитивті сенім наным болса, сізде ондай ақау болмас еді. Енді сіз сол негативті сенім нанымдарды айқындаңыз. Қаржы бағытында мен қандай негативті сезімдер айтамын деген сұрақ қойыңыз. Осы қаржы бағытында мен қандай негативті сезімдерді көбіне айтамын. Қараңыз, мысалы, бұрыннан бізге программа құйып тастаған мынандай сөздер болуы мүмкін. Ақша қолдың кірі, ақша су секілді ағып кетеді, ақшаны, ақша ол жаман, ол адамды сараң қылады, жаңдай ақшаның, ақшасы бар адамдар сараң болады, жаңдай қатаң болады, жаман болады деген сияқты кері сенім нанымдар бойыңызда қалыптасып қалған шығар. Және де бізде көбінде технично біздің санамызға құйып жатқан кинолар. Киноның 90% кедейлерге арналған. Мысалы, Алдар көсе біздің мультфильмде, Алдар көсе қарайтын болсақ, кедей, қарапайым, жаңдай қазақтың қарапайым, жаңағы кедейі. Келетті байларды қандай қылып бізге көрсетеді? Байларды шошқа, аңқау, жаңдай қызғаншақ, жаңдай сараң қылып көрсетеді та байларды. Ал Алдар көсені ақылды, кедейлерді несе күшті қылып бізге көрсетеді да, ақылды, күшті, мейірімді, жаңағыдай күшті қылып көрсетеді да. Сосын ана адамдарды алдап кетеді, ана күшті болады да. Содан біз түп санамыз не істейді? Бай болған жаман, кедей болған жақсы. Зато сен халықтың арасында қарапайым күштісің деген. Ал шында бай болып та сен мейірімді, көп садақалар беріп, ауқымды мешіт салып, жаңағыдай жоқ жетіктерге көмектесуге қайта сол жерде мүмкіндік бар. Қайта сен табысты болғанда мейірімді боласың. Ал сенде жоқ болсаң, сен күнде стрессте жүресің, негативте жүресің, күнде айқай-шудың арасында жүресің да. Сондықтан біз табысты болуға болуымыз керек. Бізде экрандағы жа кинолар біздің картина мира дейді ғой, өмір картинасын өзгертіп тастаған, байларды жаман қылып көрсетіп тастаған, кедейлерді күшті қылып көрсеткен. Соған байланысты біздің жаңа санамыз қанша біз табысты болайын десек те бойымыздағы жаңа кері сенім нанымымен блоктар жібермейді. Сондықтан блоктардың барлығын ашу керек. Сосын жаңағы денсаулық бағытында қараңыз. Денсаулық бағытында сіз қандай кері сенім нанымдар айтып жүрсіңіз? Денсаулық бағытында мен қандай кері сенім нанымдар айтып жүрмін? Ойлап көріңіз, сізде шығады. Соны жазып алыңыз жаңағы. Жаңа айтып отқан 8-9 бағытыңыз болса, 10 бағыт бола ма, соның барлық бағытында жаңа сұрақты қойыңыз. Осы бағытта менде қандай кері сенім нанымдары бар? Солардың барлығын жазамыз, достар. Жазғаннан кейін біз не істейміз? Олардың бізге кері әсерін беретін сезінуіміз керек. Содан кейін біз оны антоним ретінде қапталына
керісінше пайдалы қылып жазамыз. Мысалы, менің табысым айдың аяғына дейін, неге менің табысым айдың аяғына дейін жетпейді деген сөзде сондай сөзіңіз болса, керісінше жазыңыз. Неге менің табысым айдың аяғында артып қалып жатыр? Неге менің табысым айдың аяғында артып қалып жатыр? Неге менің табысым күннен күнге артып келеді деген секілді? Міне осындай позитивті орындалған ретінде осындай аффирмациялар айту керек. Жаңа аффирмация қылып айтсаңыз да болады, аффирмация қылып айтсаңыз да болады. Екеуінің айырмашылығы просто аффирмацияда санаңызға позитивті сендіруде, мен табыстымын, мен қуаттымын деген сияқты. Ал аффирмацияда неге орындалған ретінде позитивті нәрсені өзіңе сендіру. Неге мен табыстымын, неге қуаттымын, неге менің өмірім күннен күнге барлық жағынан жақсы болып келеді, неге менің табысым күннен күнге өсіп келеді, неге мен өзіме сенімдімін, неге мен табыстымын, неге мен осы айда миллион теңге таптым, неге мен осы айда миллион теңге таптым деген секілді позитивті аффирмацияларды айту керек. Енді достар, сізге тапсырма, бірінші негізгі бағыттарыңызды жазыңыз. Сізді ертең сол тақырыпты өтеміз, пока жаза беріңіз. Денсаулық, қарым-қатынас, кәсіп, қаржы есебі, рухани қуат, демалыс, бала тәрбиесі, тиімділік деген сияқты бағыттарыңыздың барлығын жазыңыз да сол жақта жаңа сұрақты қойыңыз. Осы бағытта менде қандай керіс сенім нанымдар бар? Сол керіс сенім нанымдар жазасыңыз. Мына бетіне, оң жақ бетіне пайдалы, дамытушы, неге орындалған ретінде позитивті аффирмацияларыңызды жазыңыз. Және де жазған аффирмацияларыңызды күніге, мысалы 9 бағытыңыз бар ма, 9 бағытыңыздағы әр аффирмацияға аффирмацияны анықтайсыңыз, сол аффирмацияның әрқайсысын 100-100-ден қайталайсыңыз. Мешіттің алдарында, діни дүкендерде жаңағыдай не бар, зікірматик бар, зікірматик сатып алыңыз. Болмаса, мына нелерде бар, сотовыйларда санайтындар бар. Сонымен жаңағы өзіңіздің негізгі 9 аффирмация ма, 5 па, 3 ма, білмеймін, өзіңіздің айқындаған аффирмацияңызды не істейсіз? 100 рет қайталайсың, 100 рет қайталайсың. Біздің мақсат жаңағы сникерсіне сияқты ғой, көп қайталау арқылы біздің санамызға, түп санамызға енгізу керек жаңағы позитивті аффирмацияларды, достар. Түсінікті ғой, да? Сосын содан кейін біз, достар, сіз жақтан бір кішкене орындалмай жатқан талаптар бар, жаңа үй тапсырмалары бар, достар. Сіз соңғы қадамды жасамай жатсыңыздар. Сіз қазір пайдалы ақпарат алып жатсыздар, бірақ соның қалай айтсам болады, жақсылыққа жақсылық дейді ғой, карма деген болады. Сіз мысалы тегін оқу алған болсаңыз, сізде кішкене болсын бір үлес болу керек. Үлес үй тапсырмаларын толық орындасаңыз. Соңғы тапсырмаларда мен сіздерге күнде айтамын, түсінігіңізбен осы алған біліммен кішкене бір алып жатсыздар ғой, соны пост қылып жазып адамдармен бөліссеңдер, және де сол постқа біздің осы академияны көрсін деп біздің жаңағы мысалы Айғұлақ өзгер академия, Айғұлақ өзгер марафон, хэштег өзгер марафон дегендерді жазың, шеш, адамдар көрсін, көп адамдар келсін, көрсін. Мысалы осындай тегін сабақтарда да бәріміз бірге жақсылық жасайық, достар. Жақсы ма? Міне тапсырма, соңғы тапсырмада жаңағыны жасасаңыз, бөліссеңіз, достар. Алла разы болсын сендерге, осы заттарды жасаңыз, біліміңізге Алла береке берсін. Достар, осымен аяқтайық та, бізде уақыт та болды. Тіл әдебиетінің мұғалімі ғой. Аха, керемет, керемет. Аха. Достар, онда осымен аяқтайық та, бізде бір сағат болды. Үй тапсырмалар толық орындайық, жаңағы постқа да жазайық, достар, бөлсек. Бұйырса, ертеңгі тақырып өмір дөңгелегі, өмір үйлесімді деген. Және де сұрақтарыңыз болса, жаңағы WhatsApp группада не істейсіз, жаза беріңіздер. Ұялмаң, жаза беріңіздер, мен шамам келгенше сіздерге жауап қайтарамын. Келесі сабақта көріскенше, аман есенде болайық, достар.